Кеше жарық көрме достар, армысыздар, ардақты ағайын, Қазақстан ұлттық арнасында сенбілік шоу. Біз бастаймыз. Құрметті достар, әрине міне қасиетті Рамазан айында біз сіздермен тағы осы сенбі күні кездесіп отырғанымызға өте қуаныштымыз. Енді қасиетті Рамазан айының да міне бел ортасына келіп жеттік. Ораза тұтып жатырған барша жандарға ниет қабыл болсын дегіміз келеді. Тілеген тілектеріңіз, дұғаларыңыз қабыл болсын. Оразадан оразаға аман есен жетейік. Біз бастаймыз сенбілік шоу. Енді әдеттегідей бізде енді осы аптада болған жаңалықтар, елде болған жаңалықтар, шетелде болған жаңалықтар, көршілес мемлекеттерде болған жаңалықтар, алдымен енді ресми жаңалықтармен бастайық. Біз енді ресми жаңалықтарымызды бастайтын әдетте бізде Мейіржан Әлібекұлы. Алдымен Ақордадан бастаймыз. Сейсенбі күні президент мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Алик Шпекбаевты Ақордаға шақыртты. Босқа шақыртқан жоқ. Алик Шпекбаевқа мына ақша көрсе есауық беден шенеуніктерді аямай жазалауды тапсырды. Білесіздер, қазір біздің қоғамда жемқорлық әлде өршіп тұр. Қатарда шенеуніктерден бастап әкім министрлерге дейін қарып қалуларын әлде қоймай тұр. Төраға елбасыға жаңағы жемқорлықты жою үшін мемлекет қызметкерлердің айлығын көтеруді ұсынып отыр. Ал қалай қарайсыздар? Егер айлықтарын көбейтсек жемқорлық азаяды деген ой ғой. Ол енді анық нәрсе. Егер бұлардың айлығын 2,5-3 миллионға көтеретін болса, сол кезде барып қою мүмкін. Әйтпесе енді ол 500-600 мың теңгеге қоя қоятын шенеунікті мен өз басым көріп тұрған жоқпын. Соған бола дейсіз ғой. Соған бола. Енді 150 мың теңге қосса да ол ешқандай нәтижесін бермейді. Сондықтан бір жола кішкене азаятын шығар. 7 миллионға дейін көтеріп тастау керек. Әр шенеуніктің айлығы 7 миллион теңге алып тұру керек. Сол кезде алмайтын болады. Жоқ, шенеуніктер мысалы қаншама миллион қарқып қалатын болса, сонда да қанша миллион процент пенсионный фондқа түседі деп ойлайды өзің. Мысалы қарашы Қайрат өзің, иә? Айлығыма 100 мың теңге қосылды дегенде ол аяқта 3 миллионды алмай қоймайды ғой. 7 миллион болса да айтатын шығар, айлығым 7 миллион жетпей жатыр деп. Адам шенеуніктерді тыю үшін бұл ақшаны көбейтудің керек жоқ. Шараны жаңағыдай жазаны қиындату керек. Жоқ, шенеуніктердің осындай тыю үшін былай істеу керек. Бірақ адам барлығын контроль жасау керек та, қалғандарын жұмыс істету керек. Сіздің айтып отырғаныңыздың да жаны бар. Қаншама мысалы пара алды, соншама несие. Иә, мысалы бір шенеунік миллион теңге пара алды десек, оны 100 миллион айыппұл салу керек та мемлекет. Оны түрмеге отырып шірткенше, керісінше қазынаны толтыру үшін сол айыппұлмен толтыру керек. Қазір ондай заң бар ғой негізі. Жұмыс істету бар ғой, қазір сондай болып отырған жоқ. Еселейтін. Сол тәжірибеге енгізілді ғой бізде. Салық қызметкеріне 500 теңге берген астаналық әйел 300 мың теңге айыппұл салынды дейді. 500 теңге берген үшін салық қызметкеріне 300 мың теңге айыппұл салған. Сонда жаңағы салық қызметкері ұнатпай қалған. 500 теңге бергенге намысыма тиіп, мен 500 теңге беретіндей адаммын ба мен саған деп 300 мың алған ғой десең де арлан қылып қойған ба? Арлан енді 500 теңгеге бергенге бұл кісі алғысын білдіргісі келген екен, бірдеңе көмектескен болып тұр ғой жұмысы. Қазақбайшылық қой енді. Енді рахмет деп 500 берген шығар, оны бәлкім камера бірдеңе деп көріп қалып оны алған кезде бәлкім жаңағы не болып қала ма деп шоколад бірдеңе бергісі келген шығар. Енді бұл 500 теңгені адам бір взятка деп бермейді ғой, 500 теңге қас кім алады 500 теңге? Бәлкім астаналық апай ораза кезінде пітір садақа бергісі келген шығар осы кісіге, салық қызметкеріне садақа ретінде. Енді не ретінде берсе де көңіл ақ шығар, бірақ 300 мың теңге айыппұл салынды. Ол заң сенің көңіліңе деп пейілім дұрыседі, заң қарапайым басқаларға заң жаңағы. Сонымен бұл жердегі үміт айлықты көтерсек мемлекет қызметкерлердің жемқорлық жойылады деген бір пенделік үміт қой енді. Ол мүмкін емес те, оған қарап жатқан жоқ қой бізде. Лауазымды шенділердің түрмеге жабылып жатыр қаншасы, соған ешкім сабақ алмайды да бәрібір. Әлде жеп жатыр, жеп жатыр. Заң қатал емес, заң қатты жұмыс істеп жатқан жоқ. Көп заңдар күшіне еніп нәтиже шығарып жатқан жоқ. Мысалы біреу келіп бір күн сондай нәрсе болып Қытайдағыдай атып тастап қолын шауып түсетін болса, иә, 2,5 миллиард Қытайдың тәртібі қандай? 16 миллион халық босып жүрміз. Негесе соны істеп, ойымызға келгенін істеп, тайраң-тайраң өлтіре салады, пышақтай салады. Ала салады. Мемлекет қызметкерлердің қолын кесу керек. Сала салады. Қолын кесу емес, заңды қатайту керек. Заң жұмыс істеу керек. Заң жұмыс істеп нәтиже көрсетсе,
халық кішкене тәртіпке салынады, рамаға кіреді. Енді мынау Алик Мырзаның бұл ұсынысының нәтижесіз болатындығы бұл осыған дейін тәжірибеде белгілі. Осыдан бірнеше жыл бұрын жаңағыдай жол полициясы қызметкерлерінің айлығын көтеру керек. Көтерсек, сол кезде бұлар пара алудан бас тартады деген әңгіме шыққан, ұсыныс болған. Сол кезде енді мысалға жол полициясы қызметкерлерінің айлығын көтерген. Енді содан енді бас тартып кетті қазір. Жол полдар ақша алмайды деген әңгіме емес қой. Жоқ, бұрын 2000 алсақа 4000 алып отыр ғой да кісінде. Сондықтан қысқасы, қазіргі зарплатамыз көтерді, бұрынғыдай 2000 емес, 4000 ұстап кетті. Қысқасы, Назарбаев қазына қаржысына қол сұққандардың шеніне де шекпеніне де қарамастан жазалауды тапсырып отыр. Енді уақыттың еншісінде барлығы. Бірақ ойлаймыз, әрі қарай. Жоқ, қазір жылға қаз байқап отсаң, ақырын-ақырын жайлап-жайлап кішкене ретке келе жатыр. Ресми жаңалық, бейсенбі күні ел халқы саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алды. Бұл енді трагедиялы күн. Осы аталу датаға байланысты президент үндеу жолдады. Енді шыны керек, тарихтан білесіздер, бұл жылдары біздің халық алапат демографиялық шығынға ұшырады. Мысалы, 29-33 жылдарының аралығында 2 миллионға жуық қазақ қаза болған. Миллиондаған адам жан сауғалып, елден босып кетті. Мысалы, Қытай, Моңғолия, Орта Азия елдеріне. Одан кейінгі саяси репрессияны білесіздер, қазақ қоғамының элитасын түгел қырып тастады. Сондықтан бұл өте бір аянышты сондай дата. Иә, бұл енді тілек айтатын күн емес. Енді тілек айтсақ та осы сол ел үшін, халық үшін, тәуелсіздік үшін құрбан болған жаңағы сыртқы зұлмат күштердің құрбаны болғандардың жандары жәннатта болсын. Ал енді бұл сондай жағдайға алып келген, сондай жағдайға бастамашыл болған адамдардың өздері де бүгінде сүйегіне қына бітті. Олардың жазасын алла берсін деген сөзді ғана айтқымыз келеді. Ең бастысы ел аман болсын, жұрт тыныш болсын. Ораза айы жатқан жерде жарық болсын. Енді бірақ жаңа тілек айтпақшы. Мирзаянның заманында ғой, сен айтып отырған 2 миллионға халық қырылып қойған. Сол атай саясат. Иә. Жақсы, енді басқа бермесін, басқа бермесін. Жаңа Семей қаласының әкімі деді ме? Кеше сол осы атаулы күнде халықты құттықтап отыр, құттықтап жіберіпті де, байқамай. Мерекелеріңізбен депті да, әлеуметтік желіде қазір сынға ұшырап жатыр. Сондықтан 30 тістен шыққан сөз 30 рулы елге қарайды. Абай болу керек те әр сөзіміз. Бұл ойынды мереке деп ойлап қойған ғой, енді еске алу күні ғой, енді оны қайдан білсін. Енді бізде праздникім деп тұрушы орысша 1 қаңтардан бастап 31 желтоқсанға дейін мереке тойлай береді ғой, тек қана мереке. Содан сондай бір мерекелердің бірі деп ойлап қойған шығар байғұс. Болмаса тіліне түсіп кеткен. Шында да наурыз айында қанша күн демалдық, мамыр айында қанша күн демалдық, әбден сынып қалған ғой. Иә, ертең ғана нені тойлаймыз, астанамызды 20 жыл тойлаймыз, 10 күн. Бұл күн енді біздің той тойлайтын емес, ой ойлайтын күніміз. Енді халық, ел өзі бәрін біліп көріп отырған халық. Енді әкімдердің жаңағындай алаңғасарлығы бұрыннан да бар. Мысалға сол шығыстағы бір әкіміз жарық дейтін ауылға барыпты да, құрметті жарықтықтар деп бастаған екен кезінде. Сол сияқты нәрсе ғой енді. Кетіп баратырмыз ары қарай. Жақсы, енді ресми жаңалықтар енді өтті. Енді ары қарай бір жаңалықтарыңыз болса айтып отырыңыздар. Бейбіт, сенде не бар? Менде бұл да жақсы жаңалық. Осы оразаға сәйкес жаңалық. Оразаға сәйкес жаңалық. Өскеменде ұлты мен дені бөлек бизнесімен 500 адамға ауызашар берді дейді. Рамазан айында 500 адамға ауызашар берген өскемендік Дмитрий есімді азамат елдің ықыласына бөленді дейді. Дмитрий өзі мысалы діні де бөлек, ұлты да бөлек азамат. Енді сол бұл дегенмен енді діні бөлек болғанмен бұл бәрібір ислам дінін сыйлайтынын, мойындайтынын көрсетіп отыр. Қазақтардың арасында өмір сүретін басқа ұлт болып тұр ғой енді. Дмитрий Левитанус, мен қателеспесем, сол жергілікті кәсіпкер екен. Жаңа Халиф Алтай мешітінде 500 адамға дастархан жайған ғой. Алла разы болсын. Алла разы болсын, қандай керемет. Өзі ораза тұтпай ма екен? Ол туралы ақпарат дегенмен енді ол енді кішкене мойындайтын болып тұр ғой. Енді жүрегінде иманы бар болып тұр ғой. Егер жүрегінде иман болмаса осындай қадамға бармас еді ғой. Ол тіпті болып отырғанын білмейтін де бар ғой. Ораза болып отырғанын да білмейтін де ұлттар бар ғой. Мысалы жақсы, енді Алматы қаласында қазір видео бар екен. Алматы қаласында енді басқа енді Алматы қаласында біздің Қазақстанда енді көшеде піл жүреді деп ойламайсың? Біздің көшеде піл жүреді деп ойламайсың ғой? Содан да Индонезия, Шри Ланка деген сияқты жерлерде енді көшеден индия деп тұр жаңағы піл жүрмек түгілі арыстан кетіп жатса таңқалмайсың. Біздің жерде енді экранға назар аударайық, Алматыда Алматы көшесінде иесіз піл дейді. Иесі жоқ оның. Иесіз піл көшеде халықты шошытты. Таңғып жүрген болды. Ұрғашы ма екен, еркек пе екен? Да, снимаем.
Он же машины задевает. Ты уже второй? Ничего себе, что... Солай да талқылашдат ана жігіт. Құшақтап отыр ана. Өзің ойлашы енді қасыңнан машина кеткенде піл қасыңнан өтіп кетсе. Ол піл машина үстінде жүріп кетеді ғой негізі білесің бе? Иә, иә. Жапырып жүреді. Қатты ашуланды. Қайдан жүрген піл десеші? Бұл енді хайуандар паркінің пілі шығар, басқа енді Алматыда басқа қай жақта болады енді. Қалай шығып кетіп тұр енді жақсы енді бір тышқан болса екен, бір тесіктен шығып кетті дейді. Анаған бір қақпан бүйтіп ашып тұрып шықпаса ол деген тесіктен шығып кететін жәндік емес қой. Жәндік енді болжам бар ма? Қайда қаңғып жүрген екен? Мен бір естуім бойынша кейбір азаматтар, тау жақта тұратын азаматтар, мысалы, бұрынғы ит мысықтың орнына, асыраудың орнына жолбарыстар, арыстандарды алып келеді екен Африка жақтан. Сондай бір пластырап жүрген бір біздің қазақтың үйінен босатылып кеткен шығар. Горный гигант жақтан, мысалы деймін де. Ана жылқыны сою керек тойға деген кезде бұл піл дұрыс түсінбей қалған шығар. Мені сою керек деп жатқан шығар деп қашып. Сөйтіп бас сауғалап кетіп бара жатқан жері шығар, кім біледі. Үстінде киімі бар, көрдің ба? Ана киімдегі құдалыққа кетіп киім. Жоқ, иесі болып тұр ғой, иесіз емес, иесі болса иесі бар, иә. Үстінде енді жаңағыдай жауып қойған, сыртына бір жауып қасып шыққан ғой. Біреудің қолынан қасып шықса да, қайғының қасып кетті деген. Сыртпен қасып кетуі мүмкін деген болжам бар, иә. Болжам бар екен. Сыртпен қашса қашатын шығар енді. Яғни енді Алматының сыртынан қашып кетеді. Қала тұрғындары көліктің ішінен аман шыққан көлік иелерінің жағдайын сұрап, жаңағы өбіттеп, майысқан темір тұлпарларға таңданыспен қарады. Енді жігіттер, менің болжамым бойынша бұл енді шын мәнінде екі болжам бар ғой енді. Біреуі хайуандар паркінен шықты, біреуі цирктен қашты деген. Мен өзім ойлаймын енді цирктен қашты. Өйткені мен хайуандар паркінен қашып шыққан піл болса, оның үсті басын бәрі алабажақ болатын еді негізі. Жоқ, менің ойым шығарында үстінде қараңыздаршы, видео қайтадан қосып қойыңыздаршы, көрейік. Үстінде жазуы бар. Қазір қазақтардан шығады бар ғой, сүндет тойдан келатыр. Қазір аттың үстіне атқа мінгізіп алып бір сүндет той. Қазір кім біледі, уже бара бара уже келді, пілмен алып келіп жатқан шығар. Біз білмейміз ғой, қазір бәріне барып жатыр ғой. Қазір таң қалмайсың, той болған кезде көрген піл ғой енді. Баяда айтады деді мына Москва. Бұл кәдімгі бар ғой, ешкімге тиіспей аман есен өзімен өзі кетіп жатырған піл. Тек встречныймен кетіп жатырған болмаса адамның кішкене қарым қатынасы бар дейсіз ғой. Адамдармен шошып жатқан жоқ, зәресі жатқан жоқ. Бір 300 адам көріп жүрген піл енді күніне. Соңғы қарағанда мына бара бара бар ғой, сүндет тойда да пілмен алып шығатын заман келетін шығар. Енді жол полицейлері мына иесіне айыппұл салып жатқан шығар. Қарсы сіздің піліңіз жолдың қарсы бағытына шығып кетті де. Осыншама айыппұл салып. Піліңізге ие болып жүрміз. Піліңізді тартып сөйлеңіз дейді. Піліңізді. Жақсы енді. Ол да бір таң қалдыратындай енді қаланың көшесінде енді піл көріп қалып жатсаңыздар. Пілсіз жау ғой, пілсіз жау. Пілден кейін тағы да енді сиырмен әңгімемізді жалғастырып кетейік. Қазақтар сиырды апармаған жерге апарып тастайды ғой. Мысалға сиды білмеген сиыр дейді. Біреу ренжісе, сен сиыр екенсің, сиды білмедің деп жатады. Ал кейде мысалы қарап тұрсаң сол сиырлар адамнан гөрі, орыстарда да бар ғой, корова деп. Иә, адамдардан гөрі бір ақылды тірліктер жасап жатады. Оның нақты мысалы бар. Екі араға назар аударайық. Қызылордада көпірдің үстімен өткен сиырлар жаңағыдай жұртты кәдімгідей таң қалдырды. Таң қалдырған екен, иә? Бір сәт экранға назар аударайық. Так, не дейді сонда? Қалайсың? Пешеходный мосттың үстімен. Қасында адам бар ма? Жаяу жүргіншілердің. Артында адам айдап бара жатыр. Аспалы көпірмен өтіп бара жатыр, иә? Жоқ, жақсы, енді ары қарай ар жағы баспалдақ емес пе? Сонда қалай түсіп тұр? Түседі, түседі, түседі. Көтеріліп кәдімгідей үшінші қабатқа. Ал адамдар сол сиыр құрлы болмай жолды кесіп өтіп жатыр. Сиыр құрлы сана бермеген екен. Енді ол біздің ол адамда уақыт жоқ қой, бізде сиырда уақыт көп. Барады да қазір үйіне барады да жатады, болды. Күйсеп. Күйсеп. Қазір ана жерде маған қызық болып тұрғаны, енді мосттың үстімен өткен сиырды көрдік енді, бірақ біреу артында бір адам өтіп барады, ана өзі уақыт жоқ, ол ана аттап барады мосттың үстімен өтуге. Ол бәлкім ана қарсылап алатын адам шығар жүріп жатырған. Жоқ, ана ол сиырдың иелері ана кетіп бара жатыр, сиырды айдап сол мосттың үстімен өтіп бара жатыр көпірмен. Ал мына басқа бір адам жолды кесіп өтіп жатыр. Сонда адам сонда астынан өтіп жатыр, сиыр кәдімгі мосттымен кетіп жатыр десеші. Сонда мына тәртіпті сақтаған кезде мысалы қарап тұрсаңыз, сиыр адамнан артық болып тұр ғой. Иә, сиырлардан ұят болды ғой, ойлап қалған шығар мына адамдар. Еще сиыр да кетіп жатыр, мосты үстінен кетіп жатыр. Мынау өзгермейтін адам өзгермейді екен ғой. Сиырдың өзі айта ма? Сиырдың өзі кетіп жатыр бүйтіп вообще. Ей, жол салып берді ғой, мына мостпен жүрсеңдерші дегендесе тіл жоқ қой. Деп айта ма, бірдеңе деген сен сиыр десе өзіміз кетеді деп. Шығып жатқан кезде корова десе сиыр десе өзіміз кетеді. Так, мал жануар туралы жаңалықтарың бітті ме? Бітті. Енді адамға көшейік.
Ал жігіттер, араларында декреттік демалысыға кетуді жоспарлап жүргендерің жоқ па? Құдай сақтасын. Мен уже аяғым ауыр. Құдай сақтасын. Құдай не болмадысын, әке? Елімізде 72 мыңнан астам әке декреттік демалыста жүр екен. Ойбай, 72 мың. Иә. Еңбек министрлігі әйелінің орнына бала бағатын ерлердің саны жыл санап артып келе жатқанын айтады. Светлана Жақыпова вице-министрінің айтуынша, бұл былай дейді. Әрине, ер адамның декретке кетуіне заң бойынша тыйым жоқ. Бала туған соң әйеліне көмектесу үшін демалысқа шыға берсе болады. Бірақ ай сайынғы мемлекеттік жәрдемақы екеуіне бірдей емес, ерлі зайыптылардың біреуіне ғана түседі дейді. Біреуіне ғана, да? Енді мен шынын айтқан кезде қарсы емеспін. Мен мынаған нәрсеге қуанып отырмын да, 72 мың еркектің жаңағыдай декреттік демалысқа кеткенін емес, соншалықты бір сәбидің дүниеге келіп жатқанда қуантады мысалға. Қарап тұрсаң, енді әйелі болсаң, ер азаматтардың барлығы декретке кетіп жатқан жоқ қой, бұл белгілі бір пайызы мысалға. 13%, 14% деген сияқты. Сол 13-14% өзі осыншалықты болып жатса, онда мен үшін қуанышты. Ал енді мына жігіттерді енді намысына тиюге болмайды. Мысалға, егер әйелім мысалға, егер менің өзім айлығым 100 мың теңге болатын болса, әйелімнің айлығы 400 мың теңге болатын болса, мен міндетті түрде әйелімді жұмысқа шығарып қойып, өзім баламды қарап отыратын едім. Жақсы емес пе үйде? Жып-жылы үйде. 400 мың теңге айлық келіп жатыр. Бір жағынан отанасы. Ондай пікір естеймін деп ойламаппын. Жалғастырайық. Мен енді ана жігіттерді қорғап отырмын енді. Шынымен деген бір жағынан отанасы бір екі жыл сайын дүниеге бала келіп тұруы мүмкін, иә. Бір жағынан мамандығы енді қалай айтсам қарайып қалуы да мүмкін ғой. Қайттан бала көтереді, жұмысқа шыққан кезде қайттан бала көтереді, сосын үйде тұрады. Бір жағынан жалақысы көп. Бір жағынан жақсы сияқты. Болса әйелің мысалы 700 мың, 800 мың теңге алып отырса айтасың ғой, бірден 40-нан шығара салып жібересің ғой, бір кетіп жұмыс істе деп. Өзіміз ақ қараймыз деп, иә. Әрине күшті емес па мысалы ше, кейбір еркектер бар, не жұмыс істемейді, не үйіне қарамайды. Соларға айтқанша, хоть үйде отшы, мен жұмыс істейінші ба. Иә, иә. Жақсы емес па, YouTube-та сен киноңды көр. Қолында WhatsApp-ың. Еске салып қой, еще біреуді барасың бағып отқан жоқсың ғой? Не өтіп шашкада ғой. Жоқ, мен мысалы, қорамам. Жоқ, мен мысалы ойлайтын едім, қалай ол декретке қалай шығады еркектер? Кімдер соншама шығып жүрген десем, бар екен. Мысалы, декретте жүрген ерлердің бірі Павлодар облысы прокурорының орынбасары Қуат Артықбаев дейді. 49 жастағы полковник жарты жыл бұрын баласын бағу үшін 3 жылға демалысқа шыққан екен. Декрет еркек келеді. Әйел декрет деген келмейді ғой десең. Жоқ, енді біздің бұл өмір сүру салтымызға енді ғана, соңғы жылдар ғана енді ғой бұл. Екі жыл бұрын декретсін. Еркексің дегенде обычно декретпін мен. Бір ғасырда бір туатын декретпін мен. Сондықтан декретке шығып алыңыз қайырге. Сен қалай өзің бар ма дейсің? Баяғыда айтқан ғой, әйел үйдікі, еркек түздікі дейді. Ер азығы жолда дейді. Бұл жалпы мен ойлаймын, қазақта бір жат қылық па деп ойлап қаламын кейде. Енді Қайрош, мен жаңа айтып жатқан кезде, мен енді шынында негізі ол менің өзімдік ұстаным емес. Енді осыншама ер азаматтар енді бір амалсыздан барады ғой, амалсыздан осындай жағдайға барып жатқаннан кейін енді солардың намысына тимектеп ақтап алып жатқан жайы бар. Айтпасе өзім қарсымын негізі. Жақсы, жалпы енді не де болса, жоқ, енді ол енді 72 мыңнан астам әке декреттік демалыста жүр дейді, бағанағы сіздің мәкең айтып отқан әңгімеңіз. Қуанышты жағдай ғой. Жоқ, негізі әкелердің былайша бала күтіміне араласу бекер емес екен, өйткені елімізде туу көрсеткіші артып отыр. Мысалы, соңғы бір жылдың ішінде 400 мыңнан астам сәби дүниеге келген екен. Қазір Аллаға шүкір, қазір енді шынымен де бір ол декретке кететін де шығар, өйткені бір қазір бір жылда, екі жылда мысалы үшін бір баланың арты, бір бала жақын болып отырғандар бар, баласы екіге толып отырса екінші бала дүниеге келіп жатады. Біреу бір жасқа дүниеге келіп жатқан кезде баласы дүниеге келіп жатқан отбасылар, достарымыз бар арасында, сондықтан да бір баладан гөрі екіншісін, сол кезде азаматты жаңағыдай декрет алып жаңағы шығып жатады. Е, ол декрет деген сөз, ол деген тудың деген сөз емес қой? Тудың деген сөз емес қой, ол деген негізі баяғыда декабристтердің уақытында шыққан сөз ғой негізі. Декрет деген ол жаңағыдай демалыс деген секілді болды. Иә, ол бір декрет деген тудың, көтердің, иә, умрауың шықты деген нәрсе емес қой десең де. Декрет деген декабристтердің уақытында қалған ғой. Декрет деген ол андай. Бізде мазақтап шығайық. Қайрат, жаңағы қанша мың еркек деді? Кезінде декретке еркектер жіберген. Онда демек 72 мың еркек әйелін қатты жақсы көреді, әйеліне қатты жаны ашиды. Иә, басқалар ғой жаңағыдай. Қалғандар жақсы көрмейді. Құтты болсын, бауыр болсын, бауыр өседі де қойып жүре береді. Декретке шықты, қой құрсын, сол декретте отырайын болса одан да деп
не үйге пайдасы жоқ, не өзіне пайдасы жоқ жүрген азаматтар барса, а бұл жігіттер молодцы, әйелінің жұмысының жоғарғы лауазымда отырғандар шығар. Не қай жоғары болмаса да, кәдімгі жұмыс істеп отырған шықсын деген. Жақсы, Нигерияда, енді ақылды жігіт бар екен. Ақылды қонды енді қалай айтсам екен. Енді ақшасы болғасын шығар енді. Нигерия елінде бұрынғы Мәскеулік Спартакты ойнаған, футболды ойнаған. Мәскеулік Спартакты ойнаған футболшы 2013 жылғы Нигерия аруы, мисс Нигерия ғой енді, Нигерия аруын үйленген 2013 жылы. Сөйтіп 2014 жылы ажырасып, 2014 жылғы Нигерия аруын алған. 2013 жылы, бір жыл ғой. Бір жыл коллекция ғой, машина ұстырғандар сияқты, ол коллекция. Списание ғой. Айфон 6, 7, 8 шығып отыр деген сияқты, бұл да 2013, 2014 алған. Енді қазір ажырасып, 2015 жылды алайын деп жатыр екен. Сөйтіп жыл сайын. Кім екен ол, кім ол сонда? Өз ұйымдастыру отырған. Қандай футболшы? Мен сіздерге айтайын, Мәскеулік Спартактың бұрынғы шабуылшысы Эммануэль Эменике. Енді танымал екен ғой, Спартактан біліп Фенербахчеде ойнапты, Вестхэм Юнайтедте ойнаған екен. Ондай да Фенербахче, Вестхэм Юнайтед енді Спартак дегенде қатты енді бір Реал ойнаған футболшы емес. Мен сізге айтайын, осының алдында аптада Лига чемпионаттың финалы өткен болатын, Ливерпуль мен Реал Мадридтің ойыны өтті. Сол жерде білесіздер, Ливерпульдің ойыны жақсы болды, бірақ енді қазір барлығы Рамосты кінәлап жатыр. Рамос білесіздер енді қазір Салахты, Мухаммед Салахты өз әдейі оның алдындағы ойында да Барселонаның бұрынғы экс ойыншысы қазіргі Ювентусты ойнап жатырған Алвесті да сөйтіп сол әдіспен құлатқан болатын. Сол әдіспен қолын тарттырып, қолын астына салып құлатқан болатын. Ол кезде Алвесте ештеңе болған жоқ. Осы жол Салахты олар бірден план құрған секілді жоспары Салахты құлату керек. Өйткені Салах, ол кәдімгі Салах 30-шы минутқа дейін Реал Мадрид ештеңе бітірген жоқ. Тек қорғаныста болды, Ливерпуль тек шабуылда болды. Салықты қалай жаңа не қылды, Ливерпуль артқа өздеріне қорғаныс берді, Реал Мадрид алғары шап. Салықтың адвокаты, мысырлық адвокат, Рамосты 1 миллиард евроға жазаға тартуды сотқа шағым жазған екен. 1 миллиард. Өзің білесің, одан кейін салыққа ойнамауға да болады, 1 миллиардты алып алады. Салыққа бар ғой, FIFA-ны сатып алуға бар ғой, 1 миллиард. Енді ол жерден салық деген, енді салық, ол бір Мухаммед Салыққа бір риза болатынбыз, ол ойнап жүрген басқа футболистердің естімесі, Мухаммед Салық, ол қазір YouTube-тарда бүкіл жерде жаңалықтарда жүр, өзінің тапқан ақшасын 80% өзінің мемлекетіне және қайырымдылыққа беріп жүр. А бұл жерде де мысырлық жаңағыдай адвокат салыққа жаңағы Рамосқа миллиард евроға салса да, мен одан бір тиынын алмаймын, барлығын жаңағы қайырымдылыққа беремін деп отыр екен Мухаммед Салық. Және де Мухаммед Салық кешегі ойыннан кейін жаңағы шынтағын кішкене ауыртып алған, кеше сынықшы апарып салдырдық десең де, кішкене ауыртып алған екен, бірақ өзінің халқына айтқан екен, мен әлем чемпионатына қатысам, Алла жазса деп. Мухаммед Салыққа Алла разы болсын істеп отырған істеріне. Яғни чемпионатта көреміз деген ойдамыз. Сондықтан да міне осындай, міне шынымен де жанашыр азаматтар, осындай азаматтар көп болды. Біздің елімізде де қазір Қазақстанда міне алдағы аптада Әзербайжанмен ойнайын деп жатыр. Соған барып жанкүйер болайық. Одан да мына алаңда, жасыл алаңда жүрген қазақтың жігіттеріне жанкүйер болайық. Қазақстанның клубтарына жанкүйер болайық. Менде жаңалық, енді елге қайтадан оралайық. Испаниясымен, футболыменен, менде елде жақсы жаңалық болып жатыр. Бұл үлкен бір идея қолға алынып кетсе, жақсы игі бастама деп ойлап отырмын. Баланың қолынан ұстаңыз. Астана тротуарларында ерекше жазбалар пайда болды дейді. Елорда көшелеріндегі жаяу жүргіншілер өткелдері алдында баланы қолынан ұстаңыз дейді. Яғни пешеходтан өткен кезде жазу. Баланы қолынан ұстаңыз, құлақ қапты шеш. Яғни ескерту жазулар. Жан жағына қара сияқты жазбалар пайда болады деп хабарлайды Астана әкімдігінің ресми сайты. Тамаша, тамаша, өте жақсы, керемет. Енді мынау, яғни жол жетегінен өткен кезде қазір көп жерде пешеход құлағына құлақ қап киіп алады, қатты музыка тыңдайды, мына жақтан машина келе жатқан кезде дабыл береді, соны естімейді, ақыр соңында қағып кетіп жатады, үлкен бір келеңсіз жағдайға жетіп жатады. Бұның өзі бір үлкен нәрсе. Тіпті түнде дейді, ақша бөліп жататын болса, бұл жоба іске асатын болса, түнде өтетін кезде ана жазу жанатын болатын. Сондай жағдайға дейін жасайды. Біз қазмедияның алдында бұл әлемде бұрын соңды болмаған, қазмедияның алдында бар. Иә, бұрын соңды әлемде болмаған игі бастама. Яғни бұл әлеуметтік желі, құлақ қап киіп жүру, сотқын шұқылау деген, телефон шұқылау, қазір бүкіл әлемде ол нөмір бірінші
проблема, осы проблеманы алдын алып жатыр. Жазулардың ішіне тағы да жан-жағыңа қара, шошаңдамай тыныш жүрші дейді. Ол ана кішкентай бала, ата-анасымен келеткен бала. Алақ етпейді. Жыбырлап алдына қарай шығып кетсе, ана сол жерде жазып қояды екен. Жыбырламай жүрші. Енді өте жақсы, егер мынаны енді есеппен алатын болсақ, мен жаңағы балаңыздың қолынан жетеле деген нәрсеге ұстаңыз деген жазу бар ғой, соны азырақ құлақ қапты шешіңіз дегенді көбірек жазса деймін. Өйткені мысалға кімдегі, мысалы бәріміз осы жерде әкеміз ғой, мысалға көшеге шыққан кезде міндетті түрде балаңды қолына жетелеп жүресің, ол жетелемей жүрмейсің. Ал енді жаңағы құлақ қапты шеш деген нәрсеге мен толығымен қосыламын. Құлақ қапты шеш, жан жағыңа қара, кез келген жердің бәріне жазып тастау керек. Қаншама өте мынау бізде бір ауру, әсіресе мысалға бұл енді үлкен жастағы емес, мынау енді 14 жас пен бір 25 жастың аралығындағы жастарда бір өте бір үлкен ауру, мына құлақ қап дегенде туылған кезде солар мына құлақ қаппен туылған ба деп ойлап қаласың кейде. Сол шешпейді ғой, шешпейді. Сол кәдімгі барып ананың басына жұлып алып ана. Жоқ, мен де кей кездері балалардан сұраймын ғой, жаңағыдай не күнде таңертең кешке дейін тыңдайсың да жүресің, бір музыканы бір тыңдайтын уақыт бар ғой десем, скучно дейді қазақлар. Скучно, уақыт өтпейді дейді. Уже ана ол деген не, кеш болғанын күтеді, кеш болып таң батқанын күтеді, сонда қазір уже тез өтіп жатыр да уақыт. Соның өзі қазір қазіргі балдардың өздерін, қазіргі жастардың өзінде де бір 15-20 минут или болмаса жай жарты күннің өзі дымсыз просто отырса олар үшін скучно. Сондықтан да музыка тыңдау керек, соткіні шұқылау керек, үйту керек, бүйту керек, әйтеуір бір нәрсе істеп отыру керек те. Иә, балалар мысалы бізді қыдыртатын болса әке шешеміз, паркқа алып барып аттракциондарға алып барып мороженое алып беретін болса әке шешемізге бір ай рахмет айтамыз. Рахмет, мама папа, рахмет деп. А қазір балаларды уже апарып қыдыртып қыдыртып үйге кетіргенде жылап кетеді ғой. Жоқ, қыдыртып жүрген кезде не жейсің, пицца алайын ба, саған кола алайын ба десе, сол кезде айтады саған, пап, че ты мне скучно болып баратыр дейді. Представляете, осындай болып баратыр. И даже үйде мен мысалы балаларым қыдыртып мәз болып машинаға отырыңдар деген кезде уже машинада жылап кетеді ғой. Недовольны әлгі. Сондай, сондай бір, сондай. Ертең ұмытып кетеді, бүгін мында барайық, кеше бардыңдар осы, ол кеше ғой дейтіндер. Иә. Сондықтан да біз баяғыда ойбай ау, бір киім алып берсе оны ұмытпай көз алдымызда, ол жаңағы сентябрьға, августте бір аяқ киім алып беріп қойса, бірінші сентябрьға дейін киіп тұрады деді қайнаның алдында, күнде киіп қарап жүр. Қашан болады бірінші сентябрь деп. Сондай кездер бір жерге бір, сонда жазда бір ақ рет, біз енді Оралда туылдық, әркім әр жақта ғой, бірің Алматыда, бірің Атырауда, бірің Тараз, Шымкент. Сондан аудан, ауылда тұратын жігіттер, қыздар жаз каникул деген жоқ қой. Қазір каникул болса Турция, Дубай, құрсын уже миға кіріп барады ғой. Бір жаққа кету керек. Қазір вообще Мальдивия, Аргаяс. Лагерлердің өзі шетелде болады. Қазір бұрын лагердің өзінде кішкене бір 10 күн лагерде боласың, 15 күн лагерде боласың, бітті. Сол мектепті спорт залында жатасың. Сол мектепті. Біз бала кезде соншалық бір аттракциондар ондай болған жоқ қой, бір ойыншықтарға да бай болған жоқ қой. Мәз болып қалатын едік. Біздің әжемізді айтсайшы, әжеміз аудан ғой деймін де, сонда аудан ғой формын. Жалпақтал аудан ғой сол кезде, сонда қалаға кетіп бара жатырмын дейтін еді. Ой, мама, қала демес, қала деген Орал, ол жалпақтал емес пе деп жаңағы сөйтетінбіз. Сонда ауылда тұрып, сонда ауданды қала дейтін еді үлкен кісілер бұрын. Соның өзіне бір барып келгенге мәз отыратын. Қазір енді сол соншалықты аттракцион, ойын сауық орталықтар көп болғандықтан ба, баланың бірі мені алып кетеді ау деймін, иә тоймайды ау деймін сосын. Келгенде жылап кетеді, бағасын сонымен жаңағы жол не болды, наушник не болды? Қазірден міне Астана қалаларының өзінде көз көріп жүр. Кеше ғана мен жұмысқа келе жатқан кезде міне Қонаевтың кәдімгі жиекке басыпты жазуды, жаңағыдай құлақ қапты шешіңіз. Ол жаңағы пешеходтан өтейін деп жатқанда ғой, иә, өтейін жатқан тұста. Сол жерде бір қызыққан жаңағы қызық, жол сақшысының өзі таңқалып мына жерде селфи жасап тұр да жаңағы жазуларының фонында бүйтіп. Қыста қыста енді тазалап тұратын шығар, қыста тіпті жолдың үстінде жай сызықты көрмей жатамыз, двухсторонный екі полоса, үш полоса, ана жазуды көреміз ба деймін ғой. Мына жазда бірінші көріп алайық дейсің ғой. Негізі сол жазуды әр үйдің алдына қойып қою керек, телефоныңды тексеріп көр деген. Ладно. Ал енді кетіп отырған кезде еще полик шықса, сонда есік алдына велкам деген полик шығады ғой, телефоныңды тазарт. Енді бізге берілген уақыт осымен аяқталды. Осы аптадағы жаңалықтарды енді өздеріңізге таныстырғандай болдық. Сіздермен болған Мейіржан, Бейбіт, Қайрат және мен Тұрсынбек. Қазақстан ұлттық арнасында келесі сенбіде кездескенше. Аман сау болыңыздар!